Помогло всего лишь 3 продукта нашей технологии Success Together. Совсем недавно обратилась ко мне женщина, она из города Семей в Казахстане, и рассказала, что у нее лишний вес, у нее был большой живот. Я даже видела по видео, настолько у нее был большой живот, она говорила, он очень твердый. Дело в том, что она страдала очень сильными запорами. Настолько сильными, но она не могла вообще сходить в туалет. И вот даже однажды она растопила даже конский жир и выпила его в надежде, что хоть как-то это поможет ей облегчиться. Но ей не помогло. Также она страдала головокружениями, а также, оказывается, у нее был кашель, которым она страдала более 15 лет. И она рассказывала, сколько она лекарств принимала, сколько препаратов, разные там, и системы ей ставили, что только ей не делали. Она говорит, мне ничего, говорит, не помогло. И когда она обратилась ко мне, она просто в надежде была, а вдруг поможет ей, понимаете? И вот какой результат. Сегодня мы с ней переговорили. сәлем ғалия, жаңа үлгермей қалдым алуға. Ана қазір кішкене нетіп едім, тамағым ауырып қалып еді. Енді бұрын вообще немететін ғой, мына танауымнан ештеңе шықпайтын. Қазір енді білмеймін, осы дәріні ішкеннен кейін ба, или ауырғаны, бірақ ауырсам да былай шықпайтын. Кесек-кесек шығып жатыр ғой. Танауымнан қақырықтар түсіп жатыр. Өзім тамағым несі бар, содан ба, или бірақ ауырсам да қақырық вообще өлдім ал шықпайтын ғой. Қазір енді шығып жатыр, қақырық шығып жатыр, не шығып жатыр ана. Танауымнан да кесек-кесек шығып жатыр. Сол ал ана енді запор 2 күн отырмай қалдым, 2 күн ба 3 күн ба. Кеше отырдым, жақсы, енді бар енді отырып жақсы нормально. Сөйтіп түзеледі ғой. Сол бәрін орындап жатырмын. Енді нан жемеймін. Сол 2 литрден артық су ішемін. Почти 2,5 солай ғой. 2-де 500, 2-де 600 ба солай ішіп жүрмін. Ана кешке су толтырып қоямын, сонымен арасында өзім еще былай стакандап ішемін. Сол енді басым кішкене басылайын деді. Жақсы, сол бәрі. Сол тамағым ана кашель кішкене жұмсарып қақырық шыға бастады ғой, бұрын вообще шықпайтын ғой. Қиналатын, енді өстіп нететін шығармын, енді ол 6 айдың ішінде әсер етеді ғой, Құдай қаласа. Әйтеуір сол танау бұрын баяғыда анда-санда бір оянғанда, таңертең түнде ма бір оянып кеткенде уже мен бір анда-санда нететін, анандай танауыма, танауым ба әйтеуір иіс келетін, енді маңқаның иісі сияқты. А бірақ жоқ, ешқандай құрғақ қой, өлдім алып шықпайтын. Қазір енді кесек-кесек болып шығып жатыр. Шүкір. Сол енді осы дәрі әсер етіп жатқан шығар. Мен ана жолы жазда Алматыдан барғанда 10 мың қалдым. Одан кейін 12 мың қалдым. Соны енді ана сатып отырған әйел өзі сол бір неде компанияда ой турат. Ол енді ауырмайды ғой, енді ауырмаса да танауымнан кесек шықты деп айтқан ғой маған. Содан не ойлайсың ғой, енді менікінен де шығатын шығар. Жоқ, түк төбе шыққан да жоқ, неткен жоқ. Талайын еншістім ғой компанияның. Бәрісін не бір керемет дәріледі. Енді ойлап отырмын, енді осы шығар, енді Құдайға шүкір, осы әсер етіп жатқан болу, шығып жатыр танауымнан бәрі. Өстіп кішкене қазір енді бұл нетіп тұрған шығар, әлгі ең бірінші осложнить етеді, одан кейін барып нетеді ғой, енді көмектеседі. Солай болып жатқан да шығар, енді шүкір, Құдайға шүкір, жазылам ғой. Иә, шүкір, дәл солай. Қазір ішімде босақталды, жұмсақ болып. Сол мен таң қалатыным ғой, түнде ма, енді бір таң ата ма, оянған кезде бір-ақ рет сол иіс келетін. Танауымнан бір иіс келетін, маңқаның, бірақ таң қалатыным бай түкте де жоқ, шықпайды ғой, 1 грамм, даже суда шықпайды. Бұл қалай деп ойлайтынмын ғой, сол әй бір бар ғой бітеліп қалған деп. Вот енді сол сап-сары болып маңқадар шығып жатыр. Қатты шықпаса да, бәрібір шығып жатыр. Тура қарасаң сап-сары ғой. Бұған уже неше 3-4 ай болды ғой, мен қаншама қымбат нелер алып, капельцаларды алып жатқан алдында. Бірақ жақсы да, шүкір енді. Өзіңе де рахмет. Жұмысыңа тек қана жақсылық тілеймін, табыс тілеймін. Осылай бізді қуандырып жүре бер. Буквально неделю она кушает наши технологии, и у нее сейчас начал налаживаться желудочно-кишечный тракт. Она начала потихоньку уже ходить в туалет. У нее, говорит, живот уже, говорит, стал, говорит, мягче. Она стала пить воду 2,5 литра в день, чего она не делала до этого. Начала отпускать головная боль. А самый крутой результат, представляете, у нее начала выходить мокрота. Раньше, говорит, она, говорит, просто кашляла, задыхалась настолько сильно, но никакой мокроты ничего не выходило. А сейчас у нее мокрота начала выходить и из носа, и изо рта. Она говорит, такое, говорит, облегчение. И это всего лишь благодаря 3 продуктам. И результат всего лишь за неделю.